Шымкент қаласының білім бөлімі қала мектептеріне бірінші сыныпқа өтінішті онлайн қабылдау тәртібін ұсынады. Тіркелу тәртібі төмендегідей. Ол үшін 2 ұялы телефон нөмірі, электронды пошта, сонымен қатар құжаттардың электронды нұсқасы қажет. Өтініш беру үшін порталға кіріп, хабарлама болып келген растау кодын енгізіңіз. Ата-ана мен баланың ЖСН нөмірі, фотосурет, денсаулығы туралы анықтама, нөмірі 26 нысан, баланың туу туралы куәлігі, қажет жағдайда педагогикалық, медициналық, психологиялық комиссиясының шешімін енгізіңіз. Оқыту тілін таңдағаннан кейін мекен-жайды растайтын анықтаманы енгізіңіз. Содан соң сіздің шағын ауданыңызға қатысты мектеп анықталады. Егер сіз тұрғылықты мекен-жайыңыздан бөлек мектепке өтінім бергіңіз келсе, шағын ауданыңыздан тыс 1-2 мектепке бөлінген артық орындарға, квоталарға өтінім бере аласыз. Содан соң өтінім мәртебесі туралы ақпарат алу тілін таңдап, өтінімді жіберіңіз. Әрі қарай сіздің өтініміңіздің тіркеуге келіп түскені туралы хабарлама келеді. Түскен өтінім шағын ауданыңыздағы мектеп тарапынан 1 күн ішінде тіркеледі. Сәтті тіркелген жағдайда сізге өтінім тіркелді деген хабарлама келеді. Содан соң мектеп балаңызды бірінші сыныпқа қабылдау үшін сіз 10 күнтізбелік күн ішінде таңдаған мектебіңізге келуіңіз қажет. Сізді мектепте білім беру ұйымына қабылдаудың типтік қағидалары және мектеп жарғысымен таныстырып, портал арқылы белгілі бір сынып комплектісіне қабылдайды. Сол оқу жылының 5-ші қыркүйегіне дейін білім беру ұйымының басшысы мектепте білім алушылардың қатарына баланың қабылданғаны туралы арнайы бұйрық шығарады. Ата-ана кез келген уақытта өзінің өтінім мәртебесін school.shimkent.edu.kz порталы арқылы тексере алады.